Aslan hoş geldiniz. Kendimiz müfredatlar için Başkanım, hoş geldiniz.
Biliyorum ki bir arada ertesi dingi boyunca balışı neyse ertesi var mısın yuvaların sağışı da olur olsa ya. Bir nesilde çekiş de yapacağım. Bir şey sağımız mikrofonlarda makro aktara yenilgisi yalo yal özgeçtirdin ayda boğuluğu. Kala yakaladı. Kumaydadı. Sübünün. Бізде микроорганизмдердің микроорганизмдердің биологиялық өзгерістердің пайда болуын патогенді пайда болу деп атаймыз. Жоқ, дұрыс емес. Микро ағзалардың макро ағзаға енген кезде биологиялық өзгерістердің пайда болуын пайда деп атаймыз. Пайда деп атаймыз. Келесі сұрағымыз, сіздерде телефонда туралы осылай ашылады, әрқайсыларды жеке жеке иә. Екінші сұрағымыз, микроорганизмдар патогенді процесстерді бұзу қабілеті келесі түйіндейміз. Қоздырғыштар көзі адам болса, ол бізде қалай айтылады? Қоздырғыштар көзі адам болған жағдайда, ол бізде антропоморфтар деп аталады, ал жануарлар өте дұрыс. Келесі. Және әрқайсымыз өзіміздің телефонға қарап, барлық сұрақтарды оқып жауап беріп отырамыз телефоннан да, иә. Қоздырғыштар қан тасымалдау жүйесіне жолданды, бұл тасымалдау механизмі қалай аталады? Егер қан арқылы қоздырғыштар таралатын болса, иә. Қоздырғыштар арқылы таралатын болса, қалай аталады? Кім айтады? Қан арқылы. Если қоздырғыштар тасымалдау жүйесінде тоқылғанда, яғни олар бізде қан арқылы тасымалданатын болса, ол дистанциясы параболды қан арқылы табылады десе, иә. Және бізде оның тарамшылары қосаршының мән жасау осы деген сөз бар және жан асу арқылы да табылады, иә. Ауа тамшылы жол деп айтады. Ол ең жаңағы қазіргі тасымалдау арқылы тоқыл дистанциясы механизм деп аталады. Келесі сұрағымыз біздің жұқпалар қоздырғыштардың қоршаған ортадан, ластанған тағамнан, судан, дұрыс залалсыздандырмаған заттардан су жолы қалай аталады? Жұқпалар қоздырғыштардың қоршаған ортадан, ластанған тағамнан, судан, дұрыс залалсыздандырмаған заттардан су жолы бізде экзогенді деп аталады. Және бұл бізде жаңағы қоздырғыштардың ағзаға организмге кіру бойынша жүргізу, иә, яғни жүйе экзогенді механизм арқылы. Адам жазылғаннан кейін қоздырғыштың сол күні қайтадан жұқтыру қабілеті қалай ақталады? Қайтадан адам болғанымен егер ауыратын болса, ол үшінде рейнже инфекция деп аталады. Егер қайталап ауыратын болса, ол рейнже инфекция. Телефонымыздан барлығымыз осы сұрақтарды белгілеп отырсақ, иә, жұқпалы аурулардың клиникалық белгілері байқалмай жасырын түрде өтіп қалай айтылады? Айтпаған. Ауру қоздырғышының қанның құрамында ұзақ жүріп кетуі қалады. Қанның құрамында болса, егер қоздырғыш ауру қоздырғышына қанның құрамында ұзақ жүріп кетуі бізде септицемия, егер вирус бар болса, септицемия, бактерия бар болса, онда бактерия деп айтамыз. Өте дұрыс. Келесі, бірнеше елге немесе бірнеше континенттерге аурудың таралуы қалай аталады? Алмат? Пандемияда болса, бірнеше елге немесе бірнеше континенттерге аурудың таралуы. Келесі, телефоннан берілген отырамыз. Бір-бірінен байланысты екі ағзаның бірігіп тиімді өмір сүруі. Бір-бірінен байланысты екі ағзаның бірігіп тиімді өмір сүруі, ол бізде мутуализм деп аталады. Өте дұрыс шығарса. Келесі. Бір ағза басқа ағза есебінен күшті кетіп, оған зиян келтіретін қатынастарды сипаттайды, шұғыла. Бір ағза басқа ағза есебінен күшті кетіп, оған зиян келтіретін қатынастарды сипаттайды, ол бізде паразитизм. Паразитизм деп аталады. Келесі сұрағымыз. Келесі. Жұқпалы аурулардың қоздырғыштары микробтар екенін анықтаған ғалымдар кім?
шапалақтарын қозып ұштары микробулар екен анықталған алында олар пастер, қоқ және мечевич. Біз сұрағымыз, сепсис нәтижесінде әр түрлі мүшелерді іріңді ошақтардың түзілуі қалай аталады? Сепсис нәтижесінде әр түрлі мүшелерді іріңді ошақтардың түзілуі ол бізде токсинемия деп аталады. Бізде терминдер арқылы болжаймыз бүгінгі тақырыбымызды, сабағымыздың. Тақтада сіздерге терминдер берілген, иә? Терминдер арқылы болжаймыз. Ол қоздырғыш бізде жүзім шоғы тәрізді, және ол қоздырғыш шар тәрізді. Ол қандай қоздырғыштар? Жүзім шоғы тәрізді орналасады, шар тәрізді болып орналасады, олар көбейгенде тізбектері шоғылданады. Одан кейін олардың мысалы факультативті анаэробтар білесіздер иә аэробтар анаэробтар факультативті анаэробтар деп бөлінеді бұлар факультативті анаэробтар және олар грамм тәжшалар оларды ең алғаш ашқан ульпальсия және олар бізде баспа жара сияқты ауруларды тудырады тақтадағы терминдерге қараймыз және бүгінгі сабағымыздың тақырыбын айтамыз иә Тезде ол ашқан халық ол пасты болғандықтан белгілі сабақтың тақырыбы сайфология деп және тағы қосымша бұлар факультативті анаэробтар болғандықтан оттегі бар жерде де оттегі жоқ жерде де тыным алады менің ойымша бұлар септофагтар деп ойлаймын өте жақсы бүгінгі сабағымыздың тақырыбы іріңді қабыну ауруларын тудырушылар және олардың симптомалық диагностикасы бізде іріңді қабыну ауруларын тудырушыларға стафилококктар мен стрептококктар тұрады иә олай болса аудиториялық сабағымызда кішкене еске түсіре кетсек бүгінгі сабағымыздың мақсаты іріңді қабыну ауруларының қоздырғыштарының дақылдық және морфологиялық қасиеттерін анықтау қоздырғыштың патогенезін қоршаған ортаға төзімділігін адамда туғызатын аурулардың оның эпидемиологиясын қоздырғыштарға қарсы жүргізілетін емін меңгеру және зерттеу материалдарын жинап микробиологиялық жаңағы зерттеу әдістерін жүргізу болып табылады күтілетін нәтижеміз де осы мақсатымызға сай сабағымыздың жоспары бұл жерде кіріспе одан кейін стафилококктың жаңағы морфологиясына дақылдануына қоршаған ортаға төзімділігіне эпидемиологиясына еміне тоқталамыз және стрептококктың да қоршаған ортаға төзімділігі патогенезі айтылады дақылдануы морфологиясы жаңағы қоздырғышқа сипаттама береміз морфологиясы бойынша және дақылдануы бойынша және одан кейін стафилококк пен осы стрептококктан микробиологиялық зерттеу яғни зерттеуге қандай материалдарды аламыз және зерттеуді қалай жүргіземіз және соңында бізде қорытынды бөлім иә коктар білесіздер бұл микроорганизмдердің біріккен тобы коктар бұл жаңағы олар өзі патогенді шартты патогенді және патогенді емес өкілдері болады олардың белгінің жіктелуі бойынша олар стафилококктар жаңағы стрептококктар менингококктар мен ганококктар деп бөлінеді бұлардың барлығына жалпы тән қасиет олар іріңді процесті туындату қабілеті сондықтан оларды іріңді коктар деп те айтамыз патогенді коктардың барлығы олар қозғалмайды спора түзбейді тек пневмококктан ғана бізде капсула түседі ал текториалдық қасиетіне қарай олар грамм оң және грамм теріс болып бөлінеді иә стафилококктың морфологиясына тоқтала кететін болсақ морфологиясы стафилококктар грек тілінен аударғанда стафил жүзім деген мағынаны білдіреді иә яғни олар бізде жүзім шоғыры тәрізді олардың диаметрі 0,5 1,5 микрометр құрайды
Және олар көбегенде жүзінің шоғыры тәзді жаңағы топтасып шоғырланады, олар наласады. Олар қозғалмайды, спорасы жоқ және дырабын қойылады. Олар факультативті аңды еліптар жаңағы өртек бар жүзінде өртек жоғырды тұшып кетеді. Дегенде де өртегі бар жерде олар тез өсіп келеді. Қарапайым қоректік ортада өседі олар, және қан қозғалған қоректік ортада жақты өтеді. Оларға температурасы олардың 37 градус және pH ортасы 7.2-7.4 құрайды. Олар элективті қоректік орталарда жаңағы сарыуызды тұздар агармен тұзды агар жатады. Негізгі қоректік орталарда бетонды агарда осы стадиондықта жақсы өсіп жатып шығады. Қоршаған ортаға төзімділігі білесіз, қоршаған микроорганизмдер қоршаған барлық қоршаған ортаға өте төзімді болып келеді. Сол сияқты бізде стафилококта қоршаған ортаға төзімді, олар ауладан, топырақтан, тұрмыстық заттан, олар барлық жерде төзімділігі. 100 градус температурада олар 10-15 минут жинаға. Дереу тіршілігін жояды, ал 70 градус температурада 10-15 минуттан кейін тіршілігін жояды. Залалсыздандыру жаңағы құралдарына 10-15 минуттан кейінге тіршілігін жойып отырады. Кептігерге төзімді болады. Ал күн сәулесі түскен жарықтан сізге тіршілігін жойып отырады дейді. Эпидемиологиясына келетін болсақ, инфекцияның көзі бізде ауруда немесе бактерия тасымалдаушы. Ал жұғу жолдары тұрмыстық қатынас арқылы, ауа шығу арқылы, жаңағы ауа тамшылы жолдармен таралып отырады. Патогенезі бұлар жаңағы тері және тері шынышты қабаттары арқылы енеді. Және бізде ағзамызда қандай ауруларды тудырады, олар метанқадағы суретке қарасаңыздар жаңағы стафилококктарды көруге болады, көрмесе тері ауруларын тудырады. Бөртпелерді, жараларды, сыздауықтарды, көмірткелерді, абсцесстерді, әртүрлі мүшелерінде бұқалардың жаңағы қабынуын, холециститтер, сепсис, цистит, сондай ауруларды тудырады. Бұл бізде клиникалық көрінісімен байланысты жалпы жаңағы қозғыр шегер анықтауға болса осындай көріністі көрсетеді. Енді стрептококта бізде оның морфологиясы жаңағы шар тәрізді құрттар болады. Диаметрі олардың 0.6, 1 микрометрді құрайды. Олар бір жасықта бөлініктің нәтижесінде көбейіп отырады. Стрептококтарда стафилококктар сияқты қозғалмайды, жаңағы спора түзбейді, жаңағы дырамын боялады. Оларда факультативті анаэробты 37 градус температурада өседі және pH ортасы 7.6-7.8. Олардың жаңағы инфекция көзі ауруда және бактерия тасымалдаушы болып табылады. Инфекция көзі таралуы ауа тамшылы, ауа шаңы арқылы таралады. Патогенезі бұлар бізде ірінді және ірінді емес ауруларды тудырады. Қандай бізде сіздерге арнайы видео жасаған болатын, оны сізге жіберемін, өзіңіз қарап көрсеңіздер. Біз зерттеуге арнайы материалдарымыз, қандай материалдарға аламыз, осы зерттеуге ірінді аламыз. Жаңағы бізде олар ірінді қалың ауылдарды болғандықтан, ірінді аламыз, зерттеуге қан аламыз, тәрбие аламыз, ләжіс аламыз. Және холециститтік ауру кезінде өт түсі аламыз, тамақтануға кезінде жаңағы асқазан шайбаларын аламыз және түсіп аламыз. Мысалы тамақты қосып инфекция ауруын кезде цистит аурулары кезінде жаңағы инсектті зерттеуге аламыз. Ал зерттеу жүргізген кезде біз ең бірінші істейміз, біз ең бірінші жабынды дайындаймыз. Науқастан жабынды аламыз, ол жабынды алғаннан кейін өзіміздің дайын көліктік ортамызға семейміз. Одан кейін одан микробиологиялық препарат дайындаймыз. Оның яғни ол қозғышты біздің тестке қарау үшін микробиологиялық препарат дайындаймыз. Және оны істейміз, бояймыз да микробиологиялық препарат дайындаймыз. Негізгі диагностикасын қолданамыз.
Олай болса, бұл сізге аудиторға салынған қысқаша анықтама. Өзіміздің келесі тапсырмамыз сізге сабағымызды бекітуге арналған тапсырмамыз. Жаңа тілімізді банкомат әдісі. Тақтаға қараймыз барлығымыз сізге банкомат әдісі. Сізге осындай банкомат берілген, осы банкоматтар салыстыра отырып, статистикалық пен спектакльді бір-бірінен айырмашылығын ажыратамыз. Ортаға жасуша тобы сіздерге, жасуша тобынан мысалы алма, сосын иммунитет тобынан айырмен. Ортаға қоямын. Карточканы бар, дамын, карточканы. Карточканы бар, дамын. Карточка шықты, иә, тақтада. Одан кейін сіздер пин-кодқа 2023 деп енгіземіз. Сонда сіздерге сұрақ ашылады. Пин-кодқа 2023 деп енгіземіз. Аха. Мінекей сіздерде ақша шығады. Ақша шығады. Осы ақшаны сіздің басамыз. Сіздерге сұрақ ашылады. Иә. Сіздерге сұрақ Сталилококктың қолдаған орта факторларына сөйлеу керек. Және екінші сұрақ Криптококктың Қошаған ортаға төзімді болып келеді. Және де тағы басқа тұрмыстық заттардан табыла береді екен. Өте жақсы. Олай біз оны жайлаған және өзіміздің бағалау тарапымызға бағалау тарапымызға. Бұл жерде сіздерге банкомат әдісіне жалпы 10 балл бергенде, сол 10 баллды өзіміздің бағалау тарапымызға белгілеп отырамыз. Келесі сұрағымыз. Келесі. Кім келеді жазушы тобынан? Бүгінгі иммунитет тобынан болмақ. Ортаға келеміз ба? Сіздерде уже пин-код жазылған, тек ақша таңдаймыз да, содан сұрақтарға жауап береміз. Сіздерге таңдаймыз. Сіздерге тапсырма. Сталилококктың морфологиялық қасиеті қандай? Және спектакльдің морфологиялық қасиеті қандай? Баған айтқанымыздай, сталилококктың морфологиялық қасиеті қандай? Сталилококк клеткаларын алдырғанда, яғни дым шоғыры деген мағынаны білдіреді екен. Сталилококктардың пішіні сары, жүзім шоғыры сияқты орналасқан, және жүзім шоғыры сияқты көбейеді. Олар қозғалмайды, спорасы жоқ, және грамм бояумен боялады екен. Сталилококктар олар бізде шаршарды қоқтай, яғни диаметрі 0,16 және 1 микрометр қоқтайды. Бізде стрептококтарға оларға бір ерекшелігі оларға полимофил дейді. Яғни майда және ірі тәтті, сопақша және шаптарды коктар болып келеді. Бізде олар бір жазықтықта бөлінген нәтижесінде стрептококтар олар бектен формалар, ал бектен ұзындығы ол үлкен қоректік ортасына байланысты болады. Егер олар стрептококтар тығыз қоректік ортада өтетін болса, демек олардың тізбегі қысқа болады, ал түйі қоректік ортада өтетін болса, керісінше олардың тізбегі ұзын болып келеді. Және стрептококтар ол сот алмайды, және грамм болып, және спора тізбегі. Стрептококтардың диаметрі 0,5 немесе 1,5 микрометр болады. Ахмарал. Бұдан да дамыз, ақша таңдаймыз.
Сол стафилококк қозып штамға арнайы антибиотиктер салу арқылы оларды бактерияға
Келесі тапсырмамыз бізде ұлттық құндылықтар жер үсті әдісі арқылы жүзеге асырылады. Сіздерге ойын шахмат түсіндіре кетейін. Сіздер асық беріледі. Асықтың түсулерін білесіздер, иә? Асықтың түсу құрамын білесіздер. Алшы, оқы деген сияқты. Асықтарыңыз қалай түседі, сол бойынша сіздерге тақтада стиль берілген. Асықтар берілген бойынша мысалы, мында ұлттық құндылықтарымыз бар, бізге асық жатады. Мына жерде сіздерге ең соңында QR-ды ашамыз да, осы жерде жауаптар мен барлық сұрақтар берілген. Осыны ең соңынан ашамыз. Сіздерге мысалы шоңға түсті ма қайсыңызға, онда астында сұрақ берілген, есеп, ситуациялық есеп берілген, осыны шешеміз. Және сіздер бұл жерде бағалау сіздерде критерий бойынша бағаланасыздар. Бұл жерде сіздерге үш сұрақ беріледі. Жаңағы егер қондырғыштың түрін айтатын болсаңыздар сіздерге үш балл береді. Зерттеуге алынатын материал мен зерттеудің түрін қандай зерттеу жүргізгенін соны айтатын болсаңыздар онда төрт балл береді. Және сол қоса шыққан қарсы қандай ем жүргізесіздер соны айтсаңыздар тағы да сол балдарыңызға үш балл қосады. Сонда жалпы он балл сіздерге беріледі. Түсінді ма? Оны бақылау парағына демейсіздер. Онда біз ойымызды бастамас бұрын білесіздер асық бізге ұлттық құндылықтарымыз жатады, иә? Қазақтың ұлттық ежелгі келе жатқан ойындарының бірі бізде білесіздер бір ұлтты екінші ұлттан ажыратып тұратын ол не? Ұлттары өздеріне сай, иә? Және осындай ұлттық ойындармен салт дәстүрлерінде және өздерінің ұлттық киімдерінде, иә? Асық ойыны бізге біздің жалпы денсаулығымызға қандай пайдасы бар оның асық? Медициналық. Бізге пайдасы ғой бұл атап алғансан асық ойнаған кезде адам медициналық тұрғыдан айтатын болсақ спортпен айналысып жаттығу жасаған сияқты болып денсаулығына пайдасы зор психологтың да әсер етеді деп ойлаймын себебі оның ойлау қабілеті ол қозғалады және де миы ойланады. Асық ойыны соңғы жылдар адамның ой санасын шыңдайды және де дәлдікке ептілікке үйретеді. Келесі қандай қандай жоқ асық ойыны ұлттық ойынымызға және осы асық қадамымызды бізде мәселен бізде мал дегенімізде біз балаларға асық ойынға тыйым салынады себебі бұл малдың киесін қазақтау болсын. Тағы қандай ырымдар білесіздер осы асыққа байланысты? Бізде денсаулыққа пайдасы өте зор, иә? Яғни балаларды жаңағы қозғалысына өзінің дұрыс жақсы тұру қабілетін арттыруға және қандай қазақ халқымыз ырымшыл халқы сол себепті де келіндердің аяғы ауыр болған жағдайда ата енесі барған жерлерінен жүрген жерлерін әдейі асып шығарып жіберді. Бұл істері бізде келіні ұл туса деп қыз дүниеге келген кезде бесіктің басына еліктің асығын іліп қояды. Қызы болашақта әдемі үмітті еліктің асығы. Иә. Өте жоғары, иә? Олай болса, біздің осы ұлттық құндылығымызға байланысты асықтарымызбен келесі тапсырмамызды жалғастырамыз, иә? Олай болса, сіздерге бір теректі сәт ретінде осы асыққа байланысты өлең жолдардан білетін. Артық-артық артығым, қоржынға артық тартыдым. Ешкімдер асық ешкіден, қойлап асық қойдан, сақа асық жылқыдан, томпай асық сиырдан, бақтырайық асықты үлкен кіші шашылған деп олай болса келесі спорталық ашылмаңызды тілейміз. Ортаға кім келеді? Жасуша тобынан кім бастайды? Субинұр, иә?
Есептеу қиын, дәрігер жүгінген науқастың қолтығында қол пайда болған жоғары дене қызуы және жалпы интоксикация белгілері бар. Енді бізде бірінші сұрақ, мұндай процесс қандай микроорганизмдер тудыруы мүмкін? Оларда көбінесе стафилококктар мен стрептококктар туғызады, бірақ ең ықтималы стафилококктар болып табылады. Екіншісі, қандай микробиологиялық зерттеулер жүргізу қажет? Зерттеу үшін қандай материал алу керек деген болған. Яғни бұл жерде бізде қолтығында фурункул пайда болған деп айтқандықтан, біз фурункул ірімін зерттеуге аламыз. Материал ретінде аламыз. Зерттеу түріне біз микроскопиялық және микробактериологиялық зерттеу жүргіземіз. Еміне келетін болсақ, біз сол бактерияға қарсы иммунологиялық препараттар сол бактерияға қарсы ем қолданамыз. Мысалға антибиотиктер, мысалы пенициллин, антифагтар, соларды қолданамыз. Антибиотиктер сияқты антибиотиктер қолданамыз. Өте жақсы, оқығамыз. Және өзіміздің бағалау қарамызға критерий бойынша бағалап қойып шығамыз. Бірінші қолданушының түрін айтты. Екінші зерттеудің түрін айтты, зерттеуге арналған материал іріктелгенін айтты, зерттеудің түрін айтты және емін айтты. Сол бойынша өзіміздің алдымызға бағалау қарнаға қойып отырамыз. Келесі кім келеді? Қолында ма ауру сезімде, қолтық асты лимфатиктерінің ұлғаюына шағымданып, дәрігерге қаралды. Қарап тексергенде сол болдың екінші саусағының қолайды жаңағы фалангасының каналити анықталды. Бұл аурудың жаңағы күдікті қозғаушы қалай аталады? Каналити анықталған болғандықтан, бізде каналити ауруларын зерттеу материалы бізде стерильді жабдығымен ірімді аламыз. Ал зерттеу күнді зерттеу түрлі, ол бактериологиялық зерттеу түрлі жүргіземіз. Ал ең әлемінде оған антибиотиктерді антибиотиктердің нәтижесіне қарай отырып тағайындаймыз. Өте жақсы. Бағалау қарауына бағалаймыз өзімізге. Келесі кім келеді? Маған бүге түсті, бұл асықтың жоғары бүк түсті, асықтың жоғары жағының жоғары тұрып тұрғы. Дүйе шағының жоғары тұрып тұрғы. Түрін кезе бала бақшаның бір тұрғындасы карантиналық ұшағы келді. Бірі сұрақ, бұл да бұл процесті қандай микроорганизмдер тудыру мүмкін. Бұл жерде біз бактериологиялық зерттеулерді жүргізуіміз керек. Қандағы ағарларды бактериялардағы зерттеулерді жүргізуіміз керек. Қанда ағарлар белогасы кезінде тамақтағы жемшектерді аламыз. Сонымен қатар бета-гаметикалық әдістерді біз емі алу кезінде соны дұрыстап қараймыз. Және сол арқылы біз түрлі ауруларды жеңіп шығуымызға болады. Сонымен қатар соны күресімізге болады, оның алдын алуға және соғыс қатысты аурулардың дұрыс жетілуін тексереміз. Емінің алдын алуымыз. Еміне қандай сол бактерияларға қарсы ем жүргізуге екінші сұрақ, бізде қандай микробиологиялық зерттеулер жүргізу қажет, зерттеу үшін қандай материалдарды алу керек, ауруды қоздырушының бар бөліп алуға болады, балалардың спирулина мен ауруларын зерттеуді қалай дәлелдеуге болады. Бұл бізде профилактикалық ауруларға жатады, профилактикалық зерттеулерде ол бізде науқастарды келуінің алдын алуы, сонымен қатар олардың ошақта келуіне және 10 күнге дейін созылуына әкеліп соғады.
Стрептококк инфекциясын зерттеу материалдарына біз алар екеміз. Екеуіне стафилококк пен стрептококка да екеуіне бірдіңіз. Бір материал аламыз екемеді. Олар көмей бұрыннан тілегей аламыз, зәрі аламыз, және де қатырып, қан сарысуын алар екеміз. Отырамыз. Алдымыздағы бағалау парағына бағаларымызды қойып шығамыз. Өзіңізді бағалау парағына. Қазір телефондарымыз аламыз. Ортада сіздерге QR берілген. Осы QR-ды басамыз да тапсырманы өзімізге көшіріп аламыз. Телефонымызға көшіріп аламыз. Және басынан бастап тапсырмаларды бір-бірімізбен алмасып қарап шығамыз. На QR-да барлық ситуациялық тапсырмалар, жауаптармен берілген бір-бірлеріміздің сұрақтарымызды алмасып, екі топқа бөлінеміз. Бірінші топқа зертханалық жұмысын тапсырмасы. Бірінші топқа зертханалық жұмысын тапсырмасы. Сіздер науқастан жаныңды алуды көрсетесіздер. Бірінші бағалау құраттарды көрсетілген, бірінші топпен науқастан жаныңды алу техникасын көрсетесіздер. Одан кейін жаныңдыны сіздер көріп отырған көрсетесіздер. Және екінші топ жасап шыққан жаңағы микробиологиялық препаратты микроскоппен қарап сипаттамаға енгізе. Сіздер сол іс-әрекеттерді орындайсыздар. Яғни бағалау парақтарыңызда жаныңдыны алу сертификатын көрсететін болсаңыздар сізге 5 балл, жаңағы жаныңдыны қоректік ортаға себетін болсаңыздар 10 балл, және сипаттама беретін болсаңыздар оған 5 балл қосылады. Бұл сізге топтығымыз осы топтық жұмысқа бірлетумен ойланамыз. Сіздерге тапсырма бағалау парақтарыңызда жүргізілген иә бағалау парақтарыңыздың не екінші топ зерттелетін материалдан жаңғы дайындау көрсетесіздер. Жаңағы бірінші топта жасалынған жаңғыны ары қарай сіздер дайындайсыздар. Жаңғы дайындау препаратын көрсетесіздер. Жалғастырыңыздар иә. Одан кейін жаңғыны сіздер гравитация арқылы бояйсыздар және микробиологиялық препаратты микроскоппен қарау арқылы оның морфологиясын анықтауға сипаттама береміз. 1-2 минут уақыт беремін, ойланыңыздар. Қандай іс-әрекет орындайды, есімізге түсіреміз. Thank you.
Және салфеткамызды қайда тастаймыз, қолданылған затымызды. Қайда тастаймыз? Аға тастаймыз. Салфеткаларды дуға аға ішіне тастаймыз. Келесі әрекетіміз. Қолымызды құрғатып, енді перчатка киеміз. Есть, пожалуйста.
Сөйте қандай? Инта? Бәдір? Қолымызды кішкене кіремдер, дейістерді жасамын кейін. Қолымызды қолымызды кіремдер, қолымыздың размерінде сай, қолға кейіміз. Қолға кейіміз.
Ең шыстоқ дайын алып қоңыз. Сәлеті қалды. Физитеміз. Физитеміз. Перчатка размер, размер 20 и физичный таймер.
Келесі үшінші так жаңын түрі болтаға селу. Үшінші дәкеттері болмалы. Үшіншісі микробиологиялық препаратты микроскопия қарау арқылы сипаттама беру. Оны бізді микробиологиялық препаратымыз дайын болғаннан кейін барып сәркет өрбенде. Келесі топ отар білеміз. Сен отырып, қазір қарап отырамыз. Жаңағы алгоритмдерді қайталаңыздар. Біз қолымызды 24-ші бұл қойынша жұмалдық. Бүрді антисептикпен өндейміз. Бағанағы әдіс бойынша алып қайтысты өнші бағыз. Кеттіреміз. Үнші бірді тез сәргеті тезді дезайды. Енді бүтін жасайтын әдісіміз, ол бағымызда Енді біз қазір микробиологиялық препарат дайындайтын боламыз. Өзіміздің қасымызды бастамақ құру, қалалар қытамен қалыптайтын кетін ұзақ, көрсетті шам, қалам, жүрінде затты ғанет, бетті ғанет, самат қайықты, әнде үтіне күл бөлі әтімен қатар, физиологиялық еркінді қажет болады, бензиктерін ауа, көмен қатып көпі, штатив-штатив ішіндегі басты пигменткасы, бактериологиялық пигмент, қажет болады. Ал енді бастайық. Ең алдымен біз заттыға екі алып аламыз. Заттыға екі дайындап қоямыз. Көпірге қой. Мұрттан алып. Құрамды пайыздық этилсиллермен антитандырып аламыз. Екі бетін ұштап тұрып, мастандырып алу қажет. Мастандырып болған соң, бір қаламды алып, осы заттық анимен үстіне диаметрі 10-15 мм бей шеңбер сызып аламыз. Дайын болды, қаламды орнына қаламыз. Ал енді біз партия тикеткасын алып, бір тамшы физиологиялық етіні қамзамыз. Физиологиялық етінде ішінде бар, да? Да, ішінде бар. Дайын қамзамыз, одан артық тегуге болмайды. Себепті қос болсыз. Енді біз спиртті шамымызды қосып аламыз. Жандырып алғаннан кейін спирт шамымен ақырында жұмыс істеу керек. Енді біз бактериологиялық ілмегімізді алып, осы от шамымызды дұрыстап тұрып қыздырып аламыз. Бір балды, екі жұқауып, өзіңіздің келдер табақшасынан, алда мана микроорганизмдерді аламыз осы үмекте. Келдер табақшамызды толымен ашпаймыз. Да, толымен ашпаймыз. Себебі ол жерде микроорганизмдер патогені болады. Енді біз оның қаттыға не күмістіне үстіп жағамыз. Осы тұмалшын шалма. Шыңдер ашпаймыз. Енді біз спиртті шамызды қайтан болды. Бактериологиялық үмітті талап қадырып, яғни дезинфекция талап аламыз. Дезинфекция талап алған соң, бактериологиялық үмітті орнына қойымыз. Енді біз пипет каналы, паста пипет каналы, яғни осы метилен ерінісін көбін бір тамшы тамызамыз. Яғни бізде уже бояу басталып кетті. Оны жауып. Енді бізге беттік әйнек қажет болады. Беттік әйнекке алып. Кептір баламыз. Бірінші ер. Заттық әйнекке 40 градуста отырып, не қойламыз. Енді біз оны қолтықпен шамының үстінде кептіреміз. Өш жүрегі. Тарталап алып. Алыстан жоғары үш рет істейміз. Одан кейін жақындатып, тез-тез үш рет фиксациялап. Әйнекке алып, олар теуіп жатырады.
қатты спирт шамына жақындатпаймыз. Осылайша микроорганизмдер біздің әйнекке жабысады. Яғни фиксацияланады. Енді біздің микропрепаратымыз дайын болды. Енді біз оны микроскопқа қоямыз. Микроскопқа. Енді сол жерден кім қарайды? Келеміз, қараймыз. Дейміз, қатамаш, жіберейміз. Біздің микробиологиялық препаратымызда микроскопқа салдық. Телефонды барлығы көрсетсін. Екранға қараймыз, дәріміз. Қазір екраннан бізде стафилококктың жаңағы қоздырғыштарын көресіздер. Мінекей, көрініп жатыр ма? Жатырмыздар. Қазір екші? Қазір. Қараймыз екранға. Көріп тұрсыздар ма, қандай түсте екенін? Екраннан бағыттарыңызға көрінбейді. Көріп тұр, я, көріңіздер. Қандай? Спектама береміз. Аха. Яғни біз оны микробиологиялық препаратты микробиологиялық дайындадық. Яғни өзіңіз көріп тұрсыздар. Бұл жерде көк түске бояған. Және де грамм оның бояды. Нәтижесінде осы микробиологиялық микроорганизмдер. Келіп, жеке-жеке көрінбесеңіздер, көрсеңіздер болады. Қарап шықсаңыздар болады, не көрсеңіздер, біз жаңағы дайын болған микробиологиялық препараттар. Қандай түсте? Көгілдір түсті. Олар қозғалмайды, иә? Стафилококк дестер, стрептококктың. Нитерин күнкөрісіне бояды. Бояған кезде бізде күнкөріс беріп тұр. Мәлі бір жүн тұрғыр сияқты. Шығында диаметрі 0,5 жарым микрометрдей тұр. Шығында көреміз, е? Отырамыз. Қозғалар мекен, қозғалар жүрмеген? Жоқ, қозғалар жоқ. Қозғалар жоқ, е? Жоқ. Өте жақсы. Алдыңызда бағалау тарапына өзімізді бағалап шығамыз. Біз процедура аяқталғаннан кейін не істейміз? Қолымызды жуамыз, қолымызды тазалаймыз. Келесі біздің осы сабақтарымыздың барлығын бекіту тапсырмалары. Сабағымыздың мақсатына сай, бізде ең соңғы тапсырмамыз. Сабағымызды бекіту тапсырмалары. Қандай қараймыз, сіздерде ұяшықтар берілген. Сол ұяшықтарымыз сұрақтарға жауап беріп шықсақ. Тездеді, иә? Тезірек орнымызда сұрағымызда таңдаймыз, бір ұяшықты таңдаймыз. Және маған айтады да, мен сол сұрақты ашамын. Бұл бізде сабағымыздың мақсатына сай күтілген нәтижемізге жетіп бар, иә? Қандай тез кім? Тездетеміз қыздар? Кім айтады? Қайыз бағалар бірінші микроорганизм морфологиясы деген екіншісі. Екінші орын, иә? Иә. Микроорганизм аты мен морфологиясын айтыңыз. Бағана біз петри тамашасында көрдік, одан кейін микроорганизмның аты бұл стрептококк. Морфологиясына келетін болсақ, стрептококк бар. Шар тәрізді коктар, және де олардың диаметрі 0,6 және 1 микрометрді құрайды. Бізде стрептококктар, оларға бір ерекшелігі, оларға климатизм бар. Яғни майдан болмаса әрі коктар, және де коктар болып келеді. Олар бір жазы коктар бөлінің нәтижесі де коктар. Тізбектерде орналасып отырады. Өте жақсы. Бұл сіздерде жауап шығады.
келесі тездетеміз, келесі. Мына жерде барлық сұрақтарға тезде жауап беріп жатырмын. Қайтып мен проектті қорда екінші проектті қорда иә. Қандай микрофонға проектті қордаға енуде? Бұл жерде біз сюжетінде көріп отырғанымыздай Микроцаның атымен морфологиясын айтыңыз деп. Тақтада суретке қарап та сипаттама берсең болады. Қандай микроза бұл? Жаңа мен микроскоптан да көрдім. Бұл бізде стафилококк. Стафилококк себебі пішіміне келетін болса, біз олар домалақ шар тәрізді орналаса, көбейген кезде олар жүзім шоғыры сияқты болып орналасады екен. Стафилококктар бізде қиын қозғалмайды. Және микрокапсуласы спорасы жоқ. Өте жақсы. Келесі. Сен айт. Құректі қорда бірінші ерші бұл жерде қандай бояу әдісі бұл видеомыз? Қандай бояу? Біз бағана қандай бояу әдісі қолдадық? Грам болмыз. Біз грам әдісімен бояуыз. Иә? Келесі? Грам әдісімен болады. Ең алғашқы біз
Және сіздің жауап берген сұрақтарыңыз маған ашылып көрсетіліп тұр, иә? Жазыңыздар ма? Түсінікті болды ма? Сіздердің жауаптарыңыздың барлығын тақтадан қараймыз, иә? Мінекей тақтаға қарасақ, бүгінгі сабақ өте күшті болды, әсіресе зертханалық жұмыс дейді. Сабақ маған ұнады, түсінікті болды дейді. Сіздердің кері байланыстарыңыздың барлығын мен осы жерде көріп отырамын. Бүгінгі сабақта бәрі түсінікті болды деген. Кері байланысында жақсы. Сіздерге үйге тапсырма. Барлықтарым сізге байланыс керек па? Сіздердің жауаптарыңыздың барлығы мен болып шығады. Үйге сіздерге тапсырма. Сіздерге сілтемелердің жіберемін. Сол сілтемеге кіріп, бағанағы лабораториялық жұмыстардың барлығын қараймыз. Тапсырмалардың барлығын орындаймыз. Сол сілтемеге кіріп, қарап, жөй ма, одан кейін микробиология, вирусология кітабының Абстол 75-ші бетінде қайталап оқып шығамыз. Одан кейін ситуациялық тапсырмаларды сіздерге сілтемемен жіберемін. Сол ситуациялық тапсырмаларды орындаймыз. Және біз бағанадан кейін жасадық микробиологиялық зерттеуге сайтлатоққа жанында алып сол зерттеуге. Енді біз келесі тапсырма сіздерге үйге жұмыс ретінде стрептококқа қандай зерттеу материалын аламыз. Және оны микробиологиялық зерттеуге қандай жұмыстар жүргіземіз, иә? Соған дайындалып келеміз. Сіздерге тапсырма. Олай болса, демалып алсаң да болады.